Так, жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум. Саламатсыздар ма? Сіздермен бірге Ридба. Бүгінгі стримімізді бастауға дайынбыз. Сіздермен және өрмәтіне көрсетуге қуаныштымын. Так. Барлығы жақсы. Жеке кеттік. Жеке, баршаға ассалаумағалейкум. Жатам. Келдік пе? Қане, жиналайық жеке. Басайық қане. Так, қазір. Аз қайтамыз жеке. Так, жеке, жаңа ойнаған шығарды. Аманбыз ба? Басайық қане, жеке, жиналайық ау. Не болды? Мен емес, сіздер ғой ұйықтап отырған.
Дайынмын ғой жеге, дайынмын. Так. Так. Что там? Жеге, мынандай рестарт жасап қойып, мынау не басылмай жатыр ғой деп хайран қалмаңдар жеге. Короче, мынау 19-шы және де санады. 19 күні азанда санады. Примерно сағат 7-лерде сізге қарсы ұстап береді. Ал мен қазір жеге сілерді күтіп отпан. Ашпаймын жеге. Өзіңіз жоқсыздар ғой. Как қашайын? Че там, қане? Так. 30 адам қарап отырайық. Сол кезде бастанады стрим. Серьезно. 30 адам жиналайық жеге стримға. Лобби болады. Жақында Каракпак Старс деген бір зат болады жеге. Финалға бір зат қылып жібереміз. Финалға шегем жетіп келген командаларға жеңілдіктер бар, әйтеуір. Финалға шегем 10 команда келеді ғой. Иә, турнир қылып бесплатный қылып жібереміз именно сол командаларға. Себебі нормальный призовой қойылады. Номадс клан, иә. Клан, ау. Лобби болайын деп отыр жеге. Давайте 30 адам қарап отырайық. Сразу ашып кетеді стрим. 14 адам жиналдық. Қайсы командалар бар, қане жазайық. Осы финалға шегем жетіп келсін, ана Каракпак Старс деген жоғарыда қадап қойыппан. Сол қадап қойған жерде жоғарыда мәселен сіздер жазып алсыздар ғой чатта. Сол ютубтың чатында жоғарыға қадап қойыппан. Сол жерде ссылка бар. Сол ссылкаға өтсеңіздер, сол жерде Каракпак Старс деген 80 команданың ішінен ең көзге көрінген командаларды өздерінің күшіменен финалға дейін жетіп келген командаларға жеңілдіктер беремін. В общем, өзіңіздің жақсы көрген командаңызға дауыс берсеңіздер болады. Бұл жерде айырып тұрған 95 регион менен Fire Family басым көпшілігі қыздар оқыланды. 95 регион 4 гүлдің кланы. Екеуі құтырып жатыр жеге. Көзге ең көп түсіп жатқаны. Че там жеге? 30 адам қарап отырайық, сразу стрим басталады. 17 ағайынымыз болдық. 17 ағайын болдық стримді қарап күтіп отырған. Матчты бастауымыз керек жеге. Давайте оған дейін өзіңіздің коллегаңыздан сұрап отырсаңыздар болады. Сұрап отыра берің жеге, арқайын. Аулер аноним. Так. Қалай қарай медленный виртуализация. Все жеткілікпен жетіп тұр ғой. Өшіп қалайындар онда. Так.
Жеге мында атак мен тайман жеге 16 ағайын. Что там? New Gaming. Аха. Көреміз New Game. Ол да жақсы бара жатыпты. Алейкум салам. Жеге осы. Алейкум салам. Салам алейкум. New Zash. New. Что за клан? А, New ма? New деген білмеймін. Төне қашан қырылып енді әмбе тыныш болып қалды ғой. Көрек болмағасын. Көрек қылайық қане. Әжел. Что там? Нөксің қайын тұрасың. Мен Нөксе тұрамын деген жоқпын ғой жеге. Мен Нөксе тұрмаймын. Red Arrow Жұманиязов. Red Arrow деген де команда бар ғой. Қаяқтан келіп қалған клан? 95 регион қадап. 95 регионның екеуі бар. Қоңыраттікі бар. Төрткүл район. Төрткүлдікі бар. X-Player талмаймын вообще. Так, как вообще. X-Player деген XP ма? Қашанға? Сіздер тайым болыңар жеге. Сіздер давайте активті жарып тастаңдар. Мен турнир до конца қылып тұрмаймын ба? Турнир өткізу үшін ашылған канал ғой. Сіздерден поддержка тұтпан ғой жеге. Так, дауысым бар, ә? Жақсы. Так. Жеге, что там? 1-4 дегенде турнир қылса. Қыламыз жеге. Сәл өсеміз, сәл өзгеріс кіртуіміз керек қой. Өзіміз поддержка қылып көріңдер қане деп атқаным. XP деп білемін. Бірінші бұрынғы емес, таза бұрынғы көрінді. Қайдан білейін? Өсе топ орды деген сияқты қырып астында қойып алған ба? Білмеймін жеге. Басайық бірақ видео лайктан өтті. Лайк келген жоқ па жеге? 30 адам бір уақыттың өзінде қарап отырайық. Бірақ лайк басып та отырайық, ұмытпай, ә? Қанеке 100 қыл жіберейік жеге. 57 ғой. Енді себебі анерде жоғарыда уақытта кетіп отырыпты. Мұрат кланда бар негізінше. 95 регион ақыры пікіріңіз, аға. 95 регион төрткүлдікі болса, Қоңыраттікіні анық ұлма инфом жоқ. 95 регион дейтінде барлығы атыларын бірдей қоятын еді. Қоңыраттікі 95 регион вообще. Қасына енді ближнийда күшін айта алмаймын, бақа бере алмаймын, бірақ 95 регион 4 игрок сіздерді бірден көріп қойса бар ғой. Даже қасыңызға hem жақылап кетті. Дальныйде жақсы ойнайды 95 регион. И поддержканы жақсы береді бір-біріне. Ойын жағынан болсын, басқа жағынан болсын. Мысалы команда 95. Жеге, что там? Го, дәлетек побежим. Кент, КНЖ, Қоңырат. Да, Кент, КНЖ бар. Қашан өтпен ғой жеге, давайте жиналайық және. Алғарлы бақыра саламбаев, да. Бар екенсіздер ғой, ә? Сайнок, ноунейм бар. Кім ол ноунейм? Шейхиято, Сасука деген жүр ғой. Да? Ол. Кенжиде Джаха деген бала бар ма? Бар еді, иә? Американцы. Гоу, жеге, давайте сіздерден күтіп кеттік. 30 адам стримді қарап отырайық, болды. Азғана сабыр етейік қане. Қазір келеді ағайларымыздың барлығы. Эдбаның командасы бар ма? Командам бар. Мен де игрок болдым жеге. Спонен түсіп қалған жоқпын ғой. Сіздердің ішіңізден шығып ғой мен де.
Че там, кеттік жеге. Жақа деген толғатты шақырмаймыз ба? Қайдам жеге? Всегда поддержкадан білем. Ше. Бір виспір дейді. Қалай істен салғатың жақсы. YouTube қасыл. Че там? Кар. Как подъезжаем. Жақа кіріп отырмын жеге. Білмеймін жеге. Қайдан білейін? Тым ондай біле білмеймін. Яқшы жеге, 30 адам қарап отырмадық қой. Сол үшін давайте кеттік. 80 лайк қылайық, бір құтырайық, бір жиналып алайық жеге. Одан кейін сіздерден есеп сұрамаймын. До конца матч басамыз, ә? Ай, жүрсіңіз, бір адам жүрсін. Болды, 4 кілігі ма? Отасына. Бір отырамыз, жеге жақылап кетіріп уже. Офлайн турнир қылып дейтінде барлық командалар бірімізді көрсіп. Bootcamp ойын қалай болады? Bootcamp болады. Карима лайф. Что там, достарым жақсы ма? Кеттік 64-қа жеге. 80 лайк қылып тастайық, сразу старт береміз. Bootcamp. Сразу bootcampпен баса жіберейін ба? Че там, жеге, кеттік, 69. Болды, 4 мен білем ғой. Я 80 жеге, сұрамаймын, серьезно, 69 ғой. Қазір 80 болады, точно сұрамаймын, ерекше айттым ғой. Давайте жеге актив болайық, бірлесек бір. Мен рейд қыламан деп отырмын, қайдағы рейд, ә? Осыдан кейін үстімде актив жоқ болғаннан жеге қайдағы турнир қыламыз? Біле салмайсыздар. Кеттік жеге, актив болайық қане. Сіздермен турнир қылайын деп жүрмін ғой жеге, а так мен тайымман. Сломать машину. Что там, братан? Let's go, жеге, 60 лайк сразу, старт.
Кет 80 жеге 80 лайкта сразу старт. Жеге 77. Абдушина рахмет қорға. Бәріңіз жақсы көрем. Жетпіс тоғыз. Бір лайктан кейін сразу ғой. Негізі лайк сұраған жоғым жеге. Просто так сіздерден 30 адам қарап отырсын, сразу батса жүремін деген ой болып еді. Енді біздер бітте мегабайт жоқ деген заттар бар, иә? Ничего. Бірден лайкын салып кетің, жеге болды. Лайк болмаса жеге статистика өспейді. Кет, турнир болу керек скоро. Сексен. Лайк десе пашкай ұрып тастамайсыздар ма жеге? Мен одан кейін сұрамаймын дедім ғой. Отвечаю. Просто так стримнің басынан бастап актив керек жеге. Онда кеттік ал, басаймын. Жеге Абдушина попадаса қоямыз, иә? Кеттік матчқа. 102, 10-70 бар. Трак, бірінші матч. Эрангел. Айде. 102, 10-70 бар. Что там кеттік, уже 28. 1 минут болған жоқ еле.
Уже 39. Жігіттер, көресіздер мен бірінші кландағы шақырамын адамдар. Осы кланға кіріңдер жеге. Жеге арасында тастап отқанларыңызға мен де ауыратын тастап отырамын. Так, сенатор. Алпыс екі. Кеттік жеге. Мұрат кәпіреді айтып. 65. Грузия қабылдадым жеге. Чипс алты. Тезірек басақ дегенім жеге. 81. Жүз болып кетті ғой жеге. Жеге, мынау біреудің слоты ғой сатып алынған. 4 адам пик болды. Бля. 5 адам. Бля, 5 адам сөкетін болды.
Жасылбек, саған не жоқ? Сонша елі кешік қалғансыздар ма жеге? Кіре қойсайшы. Өлетін болып қалған. Жеге, ана біреудің слоты ғой, біреу өтіп алу керек еді жеге. Жаңа бәрі кеш қалып едіңдер ғой. Бір жинап бер, по-братски. Ендігі матчқа ертерек кіріңдер жеге, иә? Айттым ғой мен сіздерге. Кланға кіріп қойыңдар, мен сіздерді кланнан бірінші болып шақырамын. Бәршеге, үміт. Клан аласың ба? Аламын жеге, келшіш. Ойбай. Сіздерді алмай кімді аламын? Ма? Мен друзьяма толмай қалсаңыздар, кланда орынбады, қарапайым парекен, хер, міне. Так, Барчик умеет. Матч başlandı. Жиге, Барчиге умеет. Аға шығармай тұрып айтуыңыз керек еді. Шығармай тұрғанда жиге, Ізі Асылбек, и сенен бөлек тағы 5 адамды кекет жібердің. Жаңағы бір слотқа именно 100-ші болып кіре бердіңдер. Сол кезде бір слотты орна жатып, именно Цезаның кіру керек еді. Сол жерге сол жайғастыра алмай отырмын жеге. Екінші слот сапалынған еді. Бір слот болғаннан кейін, ну, ертерек кіріп еді, что-то орнына салмай қалды ма, сол үшін кей болып кеттіңдер. Асылбек, өзің білесің ғой мені, кешірші. Сенен бөлек тағы 5 адам бар, кешіріңдер жеге. Өзіме өзім кей кетпеймін сіздер. Кейінгі матчқа бірінші жерден болып кіресіздер, екілеріңіз айтып қойсаңыздар. Асылбек, сөйтіп Nomad Era, тағы қандай да? XS Blackboy, тағы үшеуін аты бар екен бұқалым. 25 команда 99 игрок. Қазірде Ислам бізде көрсетіп отырыпты. YouTube Ханзар, White Mummy, Страх 77 деген игроктарымыз бір командаға түсіп қалған. Ал зона бізге көрсетілді. Көреміз. Қасында бірнеше командар бар бұл командамыздың да. Бірінші команда бұл көрсетіліп отқан. Әзірде екі игрокымыз минусқа ұшыратылды. Өз команда фул, толақ қалды. Себеп жаңағын осыдан тұғай. Жеге, біз маған ешқандай ұпырыныс болмаса да болады. Себебі мен үшін теңде. Так, командаларды бірде алып беріп көрсетуге әрекет етемін.
Қолына келгенше қай жақта қызық болады. Так, респект. Братан, Әлібек, Бека, лидер. Олар 17-ші командаға. Әсіресе оларға жақын Номад, Тілі. Бірге бір жағдайда. Тілі. Ой. Тілінің қасын және бірнеше командар бар. Ой, нок. 17-ші команда. Екінші нок. Номад Атылланың қасына және де командасы жетіп келді. Братан. Енді братан жалғыз. 3 минус командасында. Респект командасы. Талануға жақын. Бірге 4 шамасы. Номад титулқарына қарсы. Атылла, Мака, Петрака, Жар, Кизаров. Да, братанда минус. Әзірде 2 команда минус болғанмаса, соның біреуі әзірде респект командасы. 17-ші командада минусқа ұшыратылды. Әттең. Бұларға және Арзыбаев, кардинал деген ұлттарымыз. Старым командасы. Номад жүді жақын және EPS 95 деген ұлттар көрсетілді. Қарапайым, Қарекен, Нокус, Фемилия. Бізге қызықлы болуы мүмкін. Көреміз қазір. Шәлтер айналасында. Бұл Токсик. Көремізден баратқан Страх 77. Бұл алдында көрсетілген бірінші команда, екінші командаға қарсы. Қандай жақын орналасқан номерлеріне ұқсап. Страх қайталатқан жоқ. Токсиклер және де лутлауға кірісіп атыпты. Так. Бұл екінші команда игрока. Токсик. Жүді ұзақты. Бес игрок болса. Ислам. Ой. Нок. Бес. Команда игрока. Токсик не есеп бере алады. Командасы үшін. Ештеңе себебі жалғыз өзі. Номад, Мека, Арзыбаевтан оқылды. Милта. Сенатор. Нинджа. Смокер. КФ офишал игроклары Милтада. Так. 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 Бізде Милтада. Нинжайт, әмде Сенатордан. Ойын көреміз. КФ офишал командасына қарсы. Авена. Сенатор. Ой.
Авианодан өзіңізді бірақ қолда қалып еттіктен алды. Ой, Султан! Нок! Райс, смокер. Да, Райс тұрғылады. Сенатор не істейді? Ой, екінші нок! Сенатор! Екінші нок. Минус Райстон. Каф офишал. Епледі, мелтоды. Ал бізде кейінгі файт бұл жерде болуы күтіліп атыпты. Көп ұтымалықпен гадкада 3 команда бір-біріне өзара жақын. Алтынбек 21-ші, 24-ші командалар уже баса жіберді. Сон Қарекен. Бұл жақта Алтынбек, Тайфон, Принстон. Қайсы ілгерілеп отыр. Жақсы ойын көрсетіп тұрды біз ЕССР. 24-ші. Витев Еспорт игрокlar да бар. 4-ші команда. Тайфон. 24-ші команда тіклен алды. Жел аптешка ұруда. 21-ші игроклар, 21-ші команда игроклары оғада көп бұл жерде. Алтынбек. Нок. Тайфун жетке өді. Біраз бұғына аптешка берсе керек команда үшін. 30 команда 62 игрок. Тайфун. Нок. 4-ші команда басым өткізіп атыпты. Принц. Бір ғана болсам нок қылауды. Ой. Эфиксон тұрғызалу керек. Команда толақ. Жел, Макака, Қарекен, Сон. Так. Потом загадкада 2 команда қалды. Давам етеміз. Апес. Карл. Драгон. Номад. Вижер. XP. Ред. Қандай ротация болуда? Мамат командасы Vision York'пен бірге. Исеф Инцест Спорт Жасур. Фиксон. Макака. 4-ші әмде. 4-ші команда. Екіге 2. Күшілер теңлестіріп алды. Дәулет пен Бека. Қарекен. Молодец. Жақсы. Макака жетіп келе алмай атыпты. Дәулет Бека. Алтыншы команда жақыласа тұтты. Көріп тұрыңыздай тауға орналасуда.
Dövletpен bekadan sabırlıkpен oyun көрсөтүүдө. Макака да жетип келе алды. Көреміз. Макака екі жақтан келуде. Қостырып. Беканок. Дәулет. Ой. Макака. Жақсы. Қарекең дұрыс алады. Тең азғана өмет жетіспеді. Кейінгі жүрс. Хантелер. Сізге ғана кеше жақсы ойнап көрсеткен. Уазик. Осында. Хантелер жақсы. Так, қарекең өз фэмилимен бірге. Бұл жақта контейлер де бар. Көреміз бірге. Біз көрсіп қалар ма екен? Қалай денсаулығың жақсы? Қоршамыздар бар. Соның барлығы бар. Что там? Қалай денсаулығың жақсы? Что там? Саламат аман ба? Мен де қос біраққа бро. Кіршіш, Шамин. Что там? Оның үшін тез болса керек еді. Не деп қуатсың сен? Бірінші шақырып қойың онда. Болды. Өместен бар. Соның үшін тез болса керек еді. Қомаш. Шықпышым-ға. Так. Арасында шай отқан біреулер бар ғой. Жиге. Давайте поддержкада отырайық. Ешкім айтып бермей. Контейлер бір майданда кеп қалды ма? Номад, екі команда файт и Цеза. Бұл жақта Эрос, Паника, Райс, Half Official, Райс, Авианов, Смокер, біздер мелдада туылғанбыз деп бермеуде. Ислам, Vision, Паника, Райс станок, Агрегорок, Смокер. Ал граната жетіп келуде. И салам алейкум. Иә. Цезала жетіп келді. Кім? Цезала. Паника. Ал гранатамен Ислам. Аттар онда. Минус болды. 10 команда. Яғыра игрок. Цезаға қарсы. Цеза. Цезалар. Күшпеш. Ютуб Цеза. Аха, шах. Арқасында келдім бар. Пішпіште артық. Командасына қарағанда бір кило. Vision Ислам. Бірге 4. Әлекем жауап қостам. Көргеміз. Машинаны сысайын болады екен бұл жерде. Цезаларштан жақсы. Ойын дейтіндей пішпіш екен. Тошкасын ұрған. Так. Ну-ка, с фэмилимен қарапайым қарекең. Жақсы күтіп ала ма? Антуан. Да, сезінді. Ну-ка, с фэмили текті турырақ болады. Басым көрсеткен түспемелі. Бұл жерде легионер болатқан. Қарапайым қарекең үрігі. Құралбай. Ал. Антуан. Сүйді. Ал. Мостың өтуде. Антуанды асып қозақ қиын олады. Ол хантелерді. О, шақ. Ай, Антон стоп қалды.
Жеткен жері солды Антонның. Ал, Лилард. Ай, кеттің ау. Цеза, бірінші келді. Жолда өз басап беруде. Команда капитаны Яма Фронтиерс. Так. Қорқынша файтар көрімізге болады және де мотивировкалары. Danger Samurai. Олар да келді. XP Драка. Няу Султанбай. Кардинал. Драка! Қарамыз кіріп атыпты зона кіші. Ол және 11 команда 29 секірбақ. Өз позициясын тауы керек. Лилард, Сторм, FPS. Хантерлерді жарып көруге тұру кереді. Бірінші жүрсі өз мойнына алып, команда капитаны сауында. Командастарын ертіп келуде. Сеза, жақсы жүрсі. Дая. Так, көргеніңізге болады. Тепкіштерім де ұлқарының қасына келді. Сеза. Минус. Уақытты созып отырмады ғой. Контейлер зона кіру керек. Және де зона ішкерісінен файт. Көреміздермен бірге. Өз фэмили. Әмде. XP әмде 515 жеруклары зона шетіне. Дәреже қасынан орын іздеп атты. Так, XP Драка 6-17 командалар.
Тұрыңыздай. Контейлерді кіріп келді. Күтпеген жерден зона өзгеруде. Бұл жақта киллер. Ақырға қалған игрок. Осы команда ішіне топ 9-ға алып келе алды командаластарын. Бакки бар нәрсе көрініп отырып та сеньор алдан. Қиын зона берді. Цезар тынып атқан жоқ. Так. Storm. Сұлтанбой. Жоқалдайы. Төртінші командайым қарап тұрып отқан жоқ. Дегенмен 2 килі бар. Ал қарсыластар осы Team of Hunters-Хантерлер. Сіздерге белгілі, бізге белгілі Цезар. Стример. Өзіміздің стример. Team of Hunters құрамында. Так. Цезар. Және бірінші жүрісті, және өзі бастап беруде Цезар. Ешқандай қорқу жоқ. Чо там, Цезар құтырды деген атсы ма? Нура. Бірге 3 Цезар командаластарын күтуде. Цезар. Асас команданың бірінші жүріс басталуын күтіп отырыпты. Командастар да келе қоймады. Нура. Нураның шағын ескен ұқсайды. Нура алмастыруды. Бірге 3 жағдайда қалды Цезар. Сеньор. Бұл жақта енкес. Бинго. 14-ші команда. Номад, XP, рукамен бірге 17-ші команда. Біздің жігіттер. Түркі игрокымыз. Жақсы зажимер. Сезадан да ойын көріп бір уақыттың өзінде. Ал, бірінші нок. Цезар. Екінші нок. Цезар нок болып қалды. Сеньордан. Жаңағын айтып өткен едім. Сеньор. Бұл жақта драка. 17-ші команда. Уақыттан пайдаланып 6-ші командаға қарсы жүріс бастап жіберді. Толық. Екі нок қабылдап алды уже. Кизару. Қарақалпақ. Нура. Ешқандай. Сонда күтіп алып жақсы ойнап кетті ғой 6-ші команда. Атыла. Ефлеп жатыр. Так. Салып беріп үлгеретін. Еуіп кетті атаң бас. Олар сақлап ойнап кетті командарымыз. Атылаң. Жақсы ойын сабына аттыры қалды. Так, бинго. Бұл жақта толғай.
тірі болған. 5-ші команда, қандай умный команда? Инсия Спорт, капитан Нукус Даке, ФПС БК. Әмде қантерлерден түркиялық легионер десек те болады. Ша. Ендігі жігіттер, қазір сразу ашылады. Гонщигім, давайте лайк басып қолдап отырайық. Ұмытпаймыз, өзіміздің барлығы қарылпақ кибердеруклары. 5-ші, 14-ші, 17-ші, 22-ші командалар. Инсия Спорт, Нукус Фемили, Номад, әмде Хантерлер еруклары. Бұлта атылы, жақсы. Ойын сабына осы жергем жетіп келді. 17-ші команда. Бинго. Не істеуде? Көреміз. Бинго. Зонаға әрекеттену керек. Зона жеуде. Зонадан позициясын тілеуде қасыз. Оны көріп қойған атылы. Машинасы да жоқ. Ал жоғарысында олса Инсия Спорт еруклары. Минус. Қорқы өлді десек те тур бола ма, қалай? Кеуіне дейіп қоямыз ба? Бека. Атылы және топ 2-ке шегім алып келді командасын. Даке, Нукус, Бека. Нукус. Топ-1 Инсия Спорттан. Қандай сұлу ойын. Рахмет жіктер баршаңызға. Так, жеге. Қызық болатыр ма? Алла. Так. Друзья. Жіктер, сразу сіздерге сөз берейін. 120 лайк жинап тастасақ, кейінгі матчтың ID паролін сразу жігіттер лақтырып жіберемен. Чатқа сразу тастап отырамын. Соның үшін жігіттер паролімізді қолап, актив болсақ, жүзде жақсы болады. 120 лайк болса, кейінгі матчтың сразу ID паролін тастап жіберіп, уақытты жібермеген алда бастап жібереміз. Сәлем поддержка күтемін. Әзірде результаттар таныстырып отырамын сіздермен бірге. Әмде не болып өтті? Азғана болса айтып отырамын. Инсия Спорт. Так, Инсия Спортты ойын соңында байқадық, жеге байқаған болсаңыздар. Инсия Спорттың тауда 4-еуі жақсы жайлы қондырмастан оқыларды жаудырып отқан ойын соңында байқадық. Рас па? 11 кило, Даке, Бека, капитан Нукус. Нукус жақсы ойнап отыр, ақыры кездер. XP, Драка, Кизаро, Мика, Атылла, Номад. Мат деген бізде таздан пайда болған команда топқа жақсы іліп атыпты. 9 кил топ 2-де. Топ 1-дегілер 11 кил, топ 2-де. Матировкары 2-ші орында 9 кил. Топ 3-де. Не өйдесек те тур болады. Бинго, Кардинал, Султанбой, Легенд 2 кил. Хантерлер сезонның басшылығында енді ақырында неудачный шығу себебі ойын ақырында ең күшті еурокларымыз тірі жетіп келеді. Сондайам тоқтатпайтын, өзін жүрісін тоқтатпайтын Хантерлер сезон басшылығында. Қазірде 17 кил, топ 4-те. Вечно солай килге ойнайтын команда. Жақсы ротацияны әмелге асырып. Білгендер бар, білмегендер бар. Оның ішінде түркиялық еурокта бар, шақ деген. Біздермен ойнауға жүзді қызығады. Бірде бір матч қалдырмай ойнатсыздармен бірге байқаған болсаңыздар. Қарылпақстан, Нура, Китти, Сеньор, Нукус Фемили, 6 кил. Драгон 1-1, Киберспорт, Саид, Самурай, 2 кил, топ 6, топ 7, Нукус Фемили, Килров, Құралбай, Лизо, Антуан, 4 кил. Гар 7, Атабек, Хомшикін, Джеджа, Нукус Фемили 1-1 түсінбеген сияқты, топ 7. Фарик жоқылығы білініп атыр ғой, да? Жақсы ротация Америкасырда дегенмен 1-1 түсінбей атыпты. Жеде 1 кил. Азик, Банес, Атабек, Ринат, Доя. Что там Азик маған жақсы уәде бермең, топ 9-дағы.
ойын жоқ па кешегіде? Әжел, Қарекен, Макака, Сон. Қалай өліп кеткенін түсінбей қалдым. Олардың Махмуд, Жасур, Мырза 202, Карл 0 килл, Карпаксила, Жаксыбай, Арсенал, Натан 7 килл, Паника 199, Номад, Эрос, Ислам, Кияр 7, 5 килл. Райс, Солтан, Авиано, Смокер, Кеф, офишал командасы 13 килл. Жақсы ойын көрсетті Кеф. Аз ғана қателіктер болса ham бір-бірін поддержка беріп, жақсы сыйлайтын команда Кеф. Жаңадан ашылған, дегенмен ойыншылардың өзімізден шыққан жерлеріміз қанша уақыттан бері тұрыпты. Біздермен бірге ойнап келеді. Жақсы результат күтеміз. Денджи, Арзыбаев, Ажаға, Ред Найк, Ред Еуропара, Ред Эрома. Таза команда біздегі 0 килл. Страх, White Mommy, Ислам, Ханзар 2 килл. Дәулет Жалал, БК Юсефи спортпен бірге 4 килл. Ред Алтрон, Лозар, Аус Снайк Юсефи спорт 0. Принстоп, Зинс, Алтынбек, Тайфун 0. Тайфун что там? Қарекен топ, Нинжа, Сенатор все. Сенатордан жақсы ойын көрдік, жігіттер, байқадыңдар ма? Кэп офишал игроктарын біраз қинап қойды. Милтада капитан Пойка, Жагуар, Узон 1 килл. Надирхан топ, Ебес, Токсик, Уз, Карла 2 килл. Геймер, Кинг, Хамидов, Сигма Хадирович 1 килл. Респект игроклары. Хамид Сіліппенен 0 килл. Және түсмеушілер бар. Тазан зен команда бұл. Адам. Арт. Хайрош. Мурат. 5. Тең. Топ 1-де болса, Инсия Спорт. Достар. 11 килл. Топ 1. Кеттік жеге, кейінгі матчқа. Шах ең. Так, жеге. Мынандай ғой. Мен мына жақтан оқи жіберіп, результатларды. Мұндай результаттар жеге. Міне әндеп, сейін жүргізіп отырамын. Так, все результаттар оқып болдым. Аспан алған жоқпын жеге. Так, мұнда шақ ең көп биылған игрок 6 килл. Бұл түркиялық игрокымыз Хантерлер құрамында 14 минуттан ең жақсы игрок. Нукус болса ең 40 киллдап командасын ойналып берді. Бұл инс игроклары. Так, жеге 108 лайк, 120 лайк қылмасақ болмайды жеге. Себебі күннен күнге сіздермен бірге, стриміміз бұл сіздермен бірге. Өсіп отқан стрим жеге. Батқа елдерін көру керек қой. Сіздерден поддержка күтпей, кімнен күтемін жеге? Көрма? От души нам. Давайте, 120 лайк. Сразу старт. Жеге, кет. 108 лайк. Соны сразу баса жібереміз. От души жеге рахмет. 113. Кеттік, аз ғана қалды. Жеттік қой сол жерге жегем, ә? 120. Так. Сразу баса. Болды ғой, сразу басаймыз қой. Сразу. Так, Тобека, Дракосила, Ха, Эрангел. Эрангел болады жеге. Эрангел картасы әммеде бар. Ешқандай тартып отыру шарт емес. Эрангел олқа бро. Эрангел. Дракопап жеке. Жаха деген баланы қақтан танесің. Қақтан білін жеге. Топ 1 инс. Топ 1-да. Ақыры ретлерде топта. Бұл балуатқан командаларымыздың бірі. Инсия Спорт. Жеге 115 лайк, 120 кеттік. Активті бір көтеріп алайық, бір құтырып алайық жеге. Сразу матч. Таймыз ба? 116. Зор жеге.
118. Он тоғыз рахмет жеге. Так, қасымда команда керек. 4+-ка. Ой, ол тағы не? Бір жүз жиырма үш. Кет жеге басамыз. Че там кет? Сіз айырбастыр ғой. Таймыз болғанда. Так, мына жақта шықса. Бер жақса. Так, 124 я. Лайк болды. Ар жағын соруға ұялып жеге. Бір оп деп басып шақсақ, қане бәріміз жеге. Бір стремді бір көтергім келіп жүріп жеге. 150 қылайықса соны. Ажа қалайсың? Сенің әсерінсі жоқ не, командасы болмай тұр. От қэр өтшеш, несі бар? Қэрде команда көп па? Қэрден команда бар мына жақта. Өте берің. Есігі ашық ол не? Мында қэр деген. Максимально. Так, друзья, қабылдап қойып не? Бәріңіз друзьяда шығарсыздар жеге. Кеттік алында. Матч басаймыз. Санук ойнайық бір мәрте. Санук? Не істейсіздер ойнап? Ерангел ойнай берейік. Окей, қазір деже никам. Че там? Кеттік, матч басаймыз. Так, мен лоббим қайда? Лобби қайда мен? Так, запрос алсақ қойсар ма? Крем пенсил, принятие. Мектен бір лобби өзім ашайын. И потом... Басқа жақтан аштырым. Кеттік жеге. Матч. Связь жоқ. Связь бар ғой, неге жоқ? Ал 131 11 88. Четкий номер, ә? Кеттік. Брат, енді кек қылам. Кек қылма. Яғы қайда кек қатырыстыр, ә? Өзіңіз қой, отыр. 100-ші өп кіресар ма? Еще біреудің орны. Ерангал, әйде. Менде бір сенерім. Болды. 131 11 88. 131 1 88. Сетке қылып не істеймін? Так. Ноль. 6. Уақытқа қарамаймыз, ә? Так.
Басладым. Жиге. Кірің. Кеттік. Мейлі тастап қоя алмай отырып, мына жер 50 болып кетті ма? Алпыс бір? Драгон аз кек қылам. Тез кет. Тез орынды қозат. Бір 599 игрок. Драгон. Тез орынды қозат. Друзьдан шақырың. Друзьдан шақыра алмаймын жеке. Себебі уже 68. Главный уақытта көрсетейін ба сіздерге? Негізі қанша уақыт қалғанын. Уақыт азлау қоямын, сондайым жетемейді уақыт бар. Бірақ 78 болып кеттік. Серьезно, кірдің ба не? Серьезно. Аха. Жеге одан кейін бізде ең арзан, ең тез, ең сенімділік бар. Так. Жеге, арқайым болып қалмаңлар. Себебі сен драгон. Амға түсінбеген, дымға түсінбейткен. Ары бер, орын босатып қоямын саған. Рас қой? Ары бер шығармақ қояйын, қасына отырайын. Өзі түсінер десем. Өзбекстаннан Акуши салам дейді. Салам. Қандай салам ма? 92 жеге. Мен уәдем бар мынандай. Именно кландағылар шақырам жеге. Сол үшін кланға кіріп алыңдар. Күнде бірінші кіріп аласыздар. Еще салам баринарка Өзбекстаннан. Сәлем, Диярбек Кадамбаев. Сәлем. Қош келдің. Қарақалпақстанға. Так. 97. Қолману. 97. Так. Смака. 99. Уақыт бар еле, сондай әм кіріп болды. Номад саха.
Кіре алмай қалдыңдар ма? Болып келемен. Так, братски. Друзьям, толымен жеге. Ничего. Папа жіберіп қойыңдар жеге, папа. Дос-жиндан. Сенатор рахмет. Ага, стил. Рахмет. Ой, жетпей қалды. Так. Барымды үйретіп саған. Стил. Мә. Маған тұмысқа шықсын ба деп гүл берсін ғай. Жеге 100 болды. Дайынбыз ба? Кеттік па? Бро, не түріңді көрсетпесін. Не істейсіздер түрімді? Көрсетейін ба? Что там? Болды. 131, 11, 88. Карло, что там, братан, кіре алмай қалдың? Әңгіме ұрып отырамыз. Кір. Мына жаққа. Let's go. Бір шеге үміт жеге. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Так. Қатық бар ма қатық? Хип оны көрсету болды. Қатық бар ма қатық? Иә.
Так. Так. Без Харекен, Хасен, Асылбек, Алишер. Құтқарып жатыр бірінші номерлі командамыз. Так, бізде қырғын болайын деп отыр жеге. Қай жақта? Сіздермен бірге көрсетуге әрекет етемін. Тасқыз кетпестен бұрын. Күңгірат. Күңгірат. Өйе, қарып Пакистан. Салам алейкум болды. Шаққорын командаласы. Ақыры Ирак. Кең аузыны деп пышағын алып барады. Ар жерлер бар екен. Лапар, Диор, Ислам. Пакистан, Айфон. Шакон. Сюда. Ал, бұл жерден көре бізде командалық ойындар. Көреміз бітсек уже Ислам бізді көп күттірмек. Уах, Қарақалпақстан бақ. Ислам жетіп келді. Шакон. Орасы басқа нәулені көреміз бе деп едім. Басқа ирларды байқаймыз бе деп едім, бақылаймыз бе деп едім. Бұл жерде Шакон. Жалғыз өзі. Ислам келді, бұл жақта Айфон. Бірге. 4. Бұл жерде басқа жақтарда да файт болады. Пешақ. Бұл жақта Респект. Хантелер тұруда. Айфон. Минус. Айфон сенде Pro Max. Так. Үшінші команда епледі. Бұл жақта Респект. Школада азар алып беруге кетеміз. Так. Страх. Приступ, Тимур, Страх, Сайнога, Блок. Бірген істеп отырды. Ежіне Ислам. Ой. Бәрін қолдады бәс. Кім берген мыналары қолда? Алын қолдарынан. Білген істеп кетті ғой. Толыш команда. Епледі. Самурай. Ойнезар уже минус. Лизион. Аха, Респект. Бұл жерде Хантелер. Жалал. Шах. Нок. Сезан нок. Ей, не кетті. Піш қалды ақыры Ирак. Бұл жерде MBG, Жалал, Ата деген 4 ел Хантерлерді ода қинап тастап атыпты. Сезада минус, Шахта минус, Фатханда минус, Респект Ирака. Вау, піш қалды. Ой. Минус бұл жақтан
Самурай. Поддержкаға жіберді. Самурай деген мұндай команда болса дәулеттің. Хантерлер. Ойын басымен кетіп қалды. 19-ші орында. Жұмақлады ойында. Әттең. Тез аваржы тез жер. Бұл жақта Палестин. Бұлар еле. Оғыра жүкті таусылған жоқ қызықтар. Жалалдың алды артында жаулар. Қоршаған. Ассаламу алейкум. Болады, рейд капитан. Пока получаем. Алейкум салам. Жігіттер баршыға ассаламу алейкум. Қош келіпсіздер. Ойын жүда қызып атыпты. Қалып қойыватсыздар қызықтан. Ассаламу алейкум. Тастаған түйінен ассаламу алейкум ассалам. Жеге баршыға ассаламу алейкум. Так, взял. Так, давлеть. Доступ Палестин, Лозер, Сенатор, Шер. Бірге жүруде. Ұзақласпай. Артымызда жеңілді командалар көрілініп отырды. Принстоп, Теод Пюмор, Сайонора. Сайнок, Блок. Олыш команда. Алдында ғана школада Левеспен құтырып отқан командамыз бұл. Дәулет. Самурай. Күтіп атып бұл екі игрокымыз. Шер. Басып беретін ұқсайды. Дәулет. Ұзақласты. Самурай. Қалды. Мәшінемен жақласып келуде. Палестин. Палестин кіріп кетті. Дәулет. Самурай. Чё там? Стримде көп қап кете көріп тұрсың что? Салам алейкум боласың сен. Тәсірде ма? Дыма. Так, бізде тыныш. Енсі спорт. Қалпақстан. Вадияр Милтада. Дегенмен қызып қосаңа жоқ. Бұл жақта Сайнақ Блок. Лазер. Қасында Сенатор. Шер. Шер. Тимур. Соншы команда. Екі команда много бар еді. Тіленіп алды. Бұл жақта номат игроклар жетіп келді. Қияр игрокымен бірге. Тоха. Шер. Нура. Лазер как я. Сенатор. Тоже нок. Лазер минус. Палестин. Жақындағы ақырға тұрған игрок. Дәулет. Екінші командадан. Палестин.
Хасл. Ой. Дәулет стоп қылды. Келді, Хасл алып кетті. Принц стоп. Жылдарын өзіріп баруда. Тоғыш команда. Так, зонада. Как рожек, товарищ команда мас. Мелта. 16 команда қарай екеге жоқ. Артықша әрекетсіз топ үшін күресетін командарымыз болады. Бұл жерде рожек тағына қызық күзетіліп отырыпты. Блок бәріміз олда төбеден. Шер болса 19 команда ең ақырға қалды. Так. Шер. Кетті. Ну, мать юрықлары, бір адымда бізге қарай. Баспаймыз деп тұрған. Сайны блок. Тоғыш команда жүріс бастай жақ. Ол Хасл не істеп келеді. Тоқа. Нура. Номат әмде Хэр. Біргелікке. Мика. Осы команда. Принц топ. Демна жолды сеп алып. Жүрісті басылады. Зона жүрді. Мура. Ұсталынды. Принц топ. Екіге бір шамасы. Принц топ. Тоха. Жақсы. Принц топтан жақсы хайлайт. Тоха кеуліңе емесін. Тоха да жақсы ойнады. Ей. Қандай санасып бұл? Так. Біздерді және де бір қанша қысы қарап отырып та. Шах. Нельзя спорт. Шер. Жаңа бізде ұзақласқан шер. Әзірде. Нельзя спортқа жолығып отырыпты. Оны құлалған. Ей. Машинасын жап тастау. Арқала. Тоқтаталды. Нельзя спорт. 4 килл. Тәләнуы әрекетінде. Нельзя спортын және бір командасы. Мелта да. Дәке. iPhone сенде Pro Max командасына қарсы. Ислам, Қарақстан, Лападияр. Қарақстан бір өз қапты. Бұл жақта екі игрок Black шүті жақласқан Қарақстан игрокына. Командаласын тұрғыза алмайды. iPhone уже минус. Ой. Епле тұпты дәке. Қандай. Так, дәке епледі. Жігіттер азғана қырынан. Шешіктен асып тұр ғой. Он команда жігмай шиграк.
Инсес спортын және де болды. Бірінші топ 4 килл. Командаласымен қосқанда командаластарымен қосқанда 8 килл. Бір өзі жалғыз қалған. Топ олықты. Инсес спорты жақсы позиция. 50-де. 50 мешегілініп атыпты. Сіз командалардың іздеуі болады ғой. Номад, Инсес спорт, Изи, Токсик, Китти, НКК бұл жақта. Так, бұл қалған 10 команда. 20 круг картамызда. 90 жеге. Кеттік, жеге, от душина поддержка алып жіберің, жеге, сіздерден поддержка күтемін ғой. Өзіміздің еуроплар ғой, Қарпақстан еуроплары. Шеттен ешкім жоқ бізде. Сол үшін сіздерден поддержка. Толқы сіздерден күтемін, жеге. Ешкім кеп шеттен кеп қолап кетпеді. Сол үшін давайте лайкларды қазір 150 қылып тұрайық. Кейін әстен өсе береді, тағы да басқа қайламыз әстен қосыла береді. Өзіңізден әрқандай. Әрқайсымыздың жеге екінші, үшінші аккаунттарымыз болады ғой, содан да лайк басып отырайық, құрылысыма поддержка олап, коммент жазып, олар сіздердің комментіңізді оқиды. Шая! Соны жігіттер, мынандай жайғасқан. Инсес спорттың 2 команда әзірде жетіп келіп атыпты. Так, Қарақалпақ, Мирон, Бека. МВП дейді. Номад, Мика, Атла, Эрос, Паника. Так. Так, қарсылас команда еуроплар төменде кішкене камерадан көрсеңіздер болады. Бұл 11-ші команда ФПС Бека, Мирон, Қарақалпақ. Номад еуропларына қарсы. Инсес спорта сияқырын шақыласуға болады. Бұл Қарақалпақ МВП. Номад. Қатен деген түрі жоқ. 4-ке 3. Бұлықта Қарақалпақ. Номад Эрос талқылды. Мека. Так, пистолс команда бұл жақта Мирон бар. Ұзалады. Тезікпен басым бұл жесе болады, атылды. Мика. Командасына қыз бала группымыз бар ұқсайды. 4 килл Номад еуропларында. Бізге таздан қосылған команда. Қазақстан командасы ма жеге? Айтып жіберіңдер. Или өзіміздікі ме? Мика, қандай техничный ойнады? Мен қыз бала деп ойлаймын. Атла. Чё там? Конграция. Ля-ля. Тек мелкий курва. Конграция. Өзің килл алды. Долго. Конграция. Қатты. Чувствуй, крыса екен. Қарақалпақ МВП. Атыла. Ой, енді көрінді. Салам алейкум. Яқ. Қарақалпақ МВП бір затты сезгенде тыпыршылауда. Картамызда 9 команда 26 круг. Бір үйге тығылуда 11 команда. Қалайда гранат тықсаңыз, хотя біреу гранатқа түсетіндей ғой.
Не істеп жүр бір үйде төрт игрок. Өзінің стилі солай шығар енді. Дым ондай емес қой енді жеке, атылы нок. Ой, бір емес екі нок. Микадан. Қаралпақ неге рухарымыз пашкісімен. Сол үшін атылдан тұрғыза алса керек. Смело. Бұл жақтан Бека. Бұл жақтан тұрғызып алса болады. Бека. Бұл жақта Кунградский. Или де картамызда 9 команда 20 игрок. Игроктарымыз саны өзгерген жоқ. Ал зона болса желіде кішіреуде. Ол басы Кунградский. Жалғыз. Номад игроктары зонаға рейд деген сияқты болады. Зонада почти. Кунградский не істейді екен. Бека. Кен аузын өлсең өліп кетейді, осы мен шайқалсам оны деп, Бека қайтып келді. Бері кешін аққы деп. Ашуланған қандай. Маған енді трэп қойып атты ғой. Так, бізде 9 игрок, зона кішіріп қалды бір уақыттың өзінде. Игроктарымыздың өздерінен айып, себебі уақытты өздері созды. Токсик. Бұл жақта Номад. Инстаке, инс капитанда. Яғни көріп тұрғаныңыздай. Инсия спорт игроктары өз-өзімен 100-100 келіп атыпты. Кемейтілсе ма? Көреміз. Таке. Атқан жоқ. Капитан Рено Шейх 9. Бұл жақта Даке, Блэк. Казан басам дефлокс минус. Блэк пен Даке. Номад игроктарын көруде. Даке жақсы жасалып жіберіп жатыр ғой. Хананы. Шейхтің стойкасы болмағанда. Шейх. Инсия спорт. Біреумен кездескен сезінген ұқсайды. Басқа қарсылас команда игроктарын іздеп соларға қарай оқ атуда. Бұл да көріп тұрғаныңыз жігіттер. Бұл екі командасы Инсия спорттың. Даке қайтып тұрған жоқ. Бұл зонаның бітірген варианты. Номад келді. Атында Мика. Атылы. Машинасын артқы болған жарған инсамына су жерде тоқталды. Өз қалеумен мәжбүри. Атылы. Мәмде бұл жақта Мика. Және де Инсия спорт игроктарына жақыласуда ма? Егер кетті. Энка сеньор Нукус Фэмили екен бұл. Бұл да өз қалеумен мәжбүри тоқтайын деп тұрыпты Мика. Номад. Инсия спорттың басқа игроктарына ұсталды. Қысып алды. Шер. Даке. Жақта. Токсик. Даке. Ал. Кім бұл? Даке. Блэк. Токсик.
Эх, минус. Капитан. Фул. Бір командасы фул Инсе спорттан. Екі. Қазір картамызда 4 команда қалмаса Инсе спорт. Дәке бұл дәке Инсе спорттан. Black knock болыпты. Солай Инсе спортта барлығы. Хасен, Изиатабек, Асылбек, hamda Харекен. Так. Кете, сеньор. Сеньор да. Осел сюда. Зона қарай. Зона жеуде. Харекен. Асылбек. Кете, сеньор. Бұл жақта Дәке. Командасында ақырғы екі жоқ. Бұл да Инсе спорт үшін күресуде. Алдыңғы матчымызда Инсе спорт топ ойналған. Қазір және алуы жақын. Дәке. Точкасын қойды. Әмде Асылбек Харекен. Бұдан бөлек және де Инсе спорт. Дәке да точка. 2-ге 4 шамасы. Ну қос. Өзім деуде. Так. Ой, жауына. Района. Мен бармасам шешесір ғой дегенде қарап тұруда. Өзі позициясынан қимылдамауда. Капитан, шеф, Лукос, бір тараплеме. Жүріс басылауда. Бізде зона сыртынан бақылап тұрмыз жеге. Района тараптен қараймыз. Ал. Харекен, Асылбек, зона кіру керек. Жүрмейді. Зона сыртында килл бермей өлген жақсы деп ойлайды. Бұл да жақсы вариант. Себебі Инсе спорт жыпырлап құтылды. Аяусыз өлім Харекен тарапынан. Так. Чё там? Жеге, потом, мерамар емес, потом. Тракторик емес, неше команда мұсап келе бар. Әмме қолса болады. Малика елі қалдама, біз арамдары қолса болады. Болады ғой жеге, қатырасыр. Келермейсір ма? Жеге, салам алейкум, ендіге өткен бар шеге. Иде. Баршыңызға мүмкін жеге кіре берсеңіздер болады. Ал қазірде Инсе спорт бүгін және де топ 1 алып, екінші матчта және топ 1 бермей атыпты. Ал кім тоқтатылады? Нукус, Шех, капитан Рено. 1 kill. Топ 1 Инсе спорттан Хасин, Алишер, Харекен, Асылбек. Изи Асылбектен 2 kill. Дәке, Казанбас, Флекс, Брак, Инсе спорт. Топ 3 1 kill менен. Топ 1 және Инсе спорт, топ 3 Инсе спорт. Инста звезда деп айтамын. Висефия спорт жігіттер. Висефия спорт деген командамызда бар ғой. Мен оны ватанға саудық фарзанттар деп әзілсемін. Магнум, сеньор, Кити, Джеджи. 6 kill. Топ 4-те, топ 5-те болса Конградский, Токсик Уз, Эна Эвил, Black Boy 0 kill. Нома топ 6-да Паника, Эрос, Мика Атла 6 kill. Топ 6-та топ 7-те Сигма Кадирович, Феникс, Хамидов, Геймер 0 kill. Хасл, Нура, Тоха, Нома Тюрока, Эна, Близзард Эвил 0 kill. Топ 2-де топ 8. Топ 2 kill мен топ 8-де. Бұл командамыз Қаралпақ, МВП Қарақалпақ Миру, Бека 2 kill. Тимур, Страх, Принстоп, Сайнок, Блок 8 kill. Қарақалпақстан, Айфон, Лапардиор, Ислам 6 kill. Жақсы ойна. Ахмет, Сәрденді 11 групп. 11 команда Ро Рамзан, Драка, Кизаро, Шех 2 kill. Сеньор, Лозер,
Парасин, Шер 5 килл. Самбас, Плоник, Капшин 2 килл. Ажапа. Веб, можно Юксега, Каралпак 2 килл. Самурай, Айнизар, Лиза. Узлион, Давлет, Айнизар, Самурай 3 килл. Тайфун, Алтынбек, Зенс, Кардинал 4 килл. Капитан Бойка, Жагуар, Жалал 6 килл. Цезар, Пшпиш, Пахан, Шах 5 килл. Алдыңғы ойыншымызға тұрып, тондырмай жүріш бастаған Антел Азире топ 19 шекілінде. Султанбой, Сазука 139, Vision Иса, Пека, Респект Кирока 1 килл. Кунград, Арт, Шокорн, Каза, Муратус 0 килл. Арсенал, Карн, Коко, Азамат Риш 1 килл. Уин Рахбен, Мерси, Сон 6. Авену, Макака, Таулет, Смокер, Герф, Official 0 килл. Цезар, TTF, Юрока, Хиппо, Колпак, Эна, Сенсей 0 килл. Инсия Спорт, Шенвер топ 1 алып, матчымызда өзін көрсетті 10 килл мені. Ең көп киллған Юрок алмай қалдым, бірақ Номад Мика ең жақсы Юрок екен. Жотам, жеге, кеттік. Абдушинан өзіміз бір құтырайық қане. Лайк басып, қола жіберек қане. 150 лайк. Сразу кейінгі матч. Жеге, кеттік. Ал ойынlarımыз қызуда. Жағып атыр ма жеге? Бар жеге. Маған да жағып атыпты. Кеттік. Сразу уақыт жібереймін да. Сразу матчты давамлы ашып жіберемін. Сіздерден лайк керек болып тұр жеге. Себебі лайк арқылы стрим өседі. Қолымыздың ұшында тұрған зат қой жеге. Кеттік. Рет қол жерек па? Кеттік жеге. 139 ба? Соны 150 қыл жерек сразу кейінгі матч. Сіздердің қолаңыздан келетін зат айтамын ғой жеге. Постоянно. Қаралпақстан үшін жеге бұл жерден барлығы Қаралпақстан игроклары. Біздер Қаралпақша сөйлеп отырмыз әзірім. Дәрет газлау бұратың дезе олмаса. Ятша жеге. Қой, тайран отырмайсар ма? Айттық қой, болды, жарыламыз. Аканца барамыз дедік қой. Кеш айттым ғой жеге. Болды, басладық деп. Жеге, өзіңіздің командаларыңызға дауыс беріп ұмытпаңыздар, мына жақта. Мына ссылка бойынша өтіңдер месерге. Мына жақта өзіңіздің командаларыңыз дауыс жинай алмай күйіп пісіп атыпты. Ойбай, қағайып қал. Мында, қазір ссылка беремін сіздерге. Мына ссылка ғой. Мында, осы ссылкада. Жеге, 143 лайк болды. 100 бенен басылдық қой енді. Енді содан кейін өспеді ғой. Кеттік жеге. Ұмытып баратпыз лайкты. Гоу! Баспалар үшін Абдушина рахмет жеге. Екінші, үшінші аккаунт болсаң басып, активіміз көтерек қане. Бұрының логотипі жоқ па? Бұрының логотипін қашан бердік деп ойламайсар ма жеге еш? Соға бермейсар ма? Так. Жеге 150 лайк кеттік. Өзіміздің интроларды қояқ жеге, басқа жақтықын қойған.
Міне жеге әзірде өзімізбен ойнап жатқан Қарақалпақстанда ең күшті 80 команда сол ссылка бойынша дауыс беріліп жатыпты. Финалға шығасыздар. Финалда сіздерге жақсы бір зат жөнелтемін деп беремін өзім сіздерге. И соларға әйтеуір жеңілдік беремін ба или ең күшті дауыс бойынша шыққан командаларды ойнатқаннан бір басқаша ғой жеге, иә? Ең танықлы дегенде өзін-өзі көтеріп финалға алып шығып жатса. Мына өзіміздің интро жеге. Кет. Кімге хабарласайын дейді. Маған хабарласасыз ба жеге? Кімге хабарласасыз просто? 147. Кет, 150 лайк жеге. Бір 150 болдық па? Кеттік ал жеге от душинан. Баршаға рахмет. Бірақ до конца басуымыз керекпіз ғой жеге. Не болды? Лайк баса алмайықпыз ғой. Бармыз ба? Қайсы командар бар екен жеге чатқа жазып жіберейік та не. Мен сразу басайын. Жеге құр лайкпен емес, өзіңіздің бар екеніңізді білдіріп қойын жеге. Барсыздар ма? Чатқа жазыңдар қайсы команда. Всегда тайын бізбен бірге. Қайсы команда аты көбірек жазылса чатқа жеге. Мен сол команданы өзіме жақын аламын жеге. Несі бар өзіміздікі ғой. Шықсын Қарақалпақстаннан. Кет жеге. Висет еспорт. Өтті бірінші кім жазды? Кеф бар. MBG енді өтті. 95. Кизаро, өзің атын жазбадың ба сен? Кеф, Висев. Давай деген команд жоқ. Кер қайсы? Тем бар екен ба? Кер Қарақалпақ па? Кер еспорт па? Қайсы? Эвилотилон бар. Кеф офишал. Всегда актив. Енді асылғымыздан ККЗ. Ноб. Рейд қыламыз ғой. Эвилотилон. Рейдтен команда ма или? Ноб бар. Кеф, Эна. Кеттен команда жоқ. Го. Азыр деген бро, нью бар, Эна, Кеф, MBG бро. Да, бро деген бар. Мен айтқан шарды көріп қаламын ғой. Қарақалпақстан таңдайық жеге кет, таңдайық шынды. Бұған лайк басып, чатты бермей отырын, Қарақалпақша жазып. Мен өзім Қарақалпақстан атмосферасында отқанын өзім сезінем жеге. Азыр кітті не қылсақ, Өзбекстан алып қояды жеге, чатты өзбектер алып қояды, чатты кітті көтеріп кетейік. Өзбектер елеп ала береді жеге. Қайта көріп жатсыздар ғой. One way. Респект бар, иә. Кеф жақсы көрініп жатыпты қайта. Чо там, кеттік. Нуб бар, иә. Туран коммунити бар. Туран коммунити. Бро бар, one way. Кеф. Чо там, біздің қарапайым бар екен қайда, иә? Нуб бар, one way. Go! Азер, ұштан ұзақпайық. Кеф. Сот екіге берілі ма? Кеф. 13 бар. Любой простимін сілкасын бер. 6.90. Чо там, кеттік пе не? Рейд қоймайсыздар. Айтыңыз маған жеге. Любой бір стримерді сіздер айтың маған. Есігін бір теуіп көріп кетейік бар.
Жеге, таймыз ба? Все, аш. Чё там, кеттік, кімге барамыз? Мен 80 игрокмен түзілген, как 80 командамның топларыменен қайсы стримердің есігін барып бұзып кіріп кетсек екен, қазір жеге. Мен топовый нелерге кірейін. Так, мына жақтан. Жеге кеттік, матч басайық. Лучше матч басайық. Так, мен қазір матч басып берем. Активті өзіміздің активімізді өзіміз көтеріп алып жеге. Қазір мәселеге. Тум. Так, матч аштым жеге. Кіре береміз. Let's go, жеге. Так. 162 болды ма? Лайкларды басайық жеге. Сіздерге. Мынандай қойым. Так. Мында отырдым. Парольді білеміз. 161 72 07. 161 72 07. Кеттік. Рак. Так. Үшінші матч. Ерангел. Сіздерді күттіргімге отқан жоқ жеге. Ерангел ID. 161 72 07. Енді кіру қиын. Сразу бастан кетеді жігіттер. Бір старт 00 05. Пароль бір жеге, пароль бір. Кеттік. Прак үшінші матч. Ерангел ID 161 72 07. Пароль бар. Старт 0005. Дегенмен уақытқа қарамаңlar жеге. Уже 12 игрок. Мен ID жаңа тастадым. Секундта болды дек. Содан кейін рейд қыламыз жеге. Кетіп қалмаңдар, Так, поддержка керек. Осы матчта сесе салсақ. 0-0. 0-5. Так. Вот жеті. Болса уақытта.
Мындай. Let's go! Так. Кірпі жеге. Ол үйде 8 игрок. Уже. Асқап қоясын цяза бол. Не, жеге пландан бірінші. Пландағылар бірінші шақырамыз. Дұрыс енді толып отыр ғой. Так. Че там, жеге? Кеттік. Тимар, кек. Үшінші стоп. Неге кек? Бәріңіз, так, никлеріңіз бірдей қылың. Бәріңіз никлеріңіз бірдей қылың. Или аватарыңыз бірдей қылың. Хотя, мен сіздерге орын босатып беремін. Так. Сексен екі. Жеге ешкім шақырып отқан жоқпын. Көріп тұрсыздар. Шақырылмайды. Так. Так. Неше? 82. Бра. Вижер. Каркалпак. Камба. Сторм. Нөл үш. 85.
Папа тастамаған. Папа? Сен тастажеш маған. Бүйтіп екен ғой сенде. Тәке, что там, тәке? Қалпақстан байрам қоймайсыздар ма оның орнына? Палестин не дайындаймыздар? Қалпақстан қарып болып отыр ма? Ислам Киберс, вот киты, сеньор Ислам. Яна, VGR, смотр, Кер, Райс, Канадский, Альфа. Так, 87 игрок, Джига. Жүз алпыс бір, 72, 07. Мында Джига. Чатқа ID тастадым тағы бір мәрте. Дейді. Жаман деп қалған файлымен тұрсамыз. Так, Джига. 88. Несін долларға? Уақыт бар сияқты. Кет. Что там? Салам алейкум, амина. Алейкум салам, Джига, баршаға салам алейкум. Тоқсан алты премиум ярық ма? 1927 па? 285 мұса. И вот қарапапа. Ой, о. Kita sama kasih kurang. Muratskiy, Alik, Ziyarahman, Rasulbek, Rayatnak, Rahmet, Jigi.
өзің топанаң бір бұрышқысын тастап ал маған, одан кейін сұрасай. Тастаған шығар десем өзіңге қатырасың сен. Жеге кеттік 96. 97. iPhone жоқ қой, жаңа қарадым ғой. Cancel later. Так. Кеттік жеге, басыланды. 99 игрок. Уақыт болды. Бір шеге алмайды. Так, бұлмай. Так. 50 секунд уақытымыз бар екен самолет ұшуына. Елу сол купон бар еді деген қалды ғой зат. Так, самолетіміз ұшуда, 25 команда 97 игрок. Енді қалған ойында көреміз. NC Sport 2 мәрте топ айналып, бүгінгі ойында шандырып отырды. Командар не істейді, беріп қоя береміз ба?
Davlat. Bulardan biri birinchi komanda ko'rsatiladi. Cho'tam bo'ldimi? Jack. Yes. Киев, Тио, Рома. Davlat, cho'tam, qayerga qaraversin? Roma. Phoenix, shimанчы komandalari. X's Black Boy, and Sensei Knock. Candy, Smoker. Rice. Sensei. Phoenix, Tio. Авено. Phoenix. Так. Так. Phoenix ag'raydi. Komandasi minus shimанчы komandasi shu yerda. Caf official komandasi yo'qlari. Stol play o'yinda. Aveno, Rice, Smoker, Candy, Gar. Bu hafta esa Tio, Timur, Dishko PUBG. Игрокlarimiz Aveno.
Evil Not Yılan. Қазір. Садик. Старый Шимбай, Рейш, Нура. Садик, вот это Шимбай тұрғызуда. Яна капшын. Өзіне келуге. Әдетте мендегі вольник. Разумно переурек. Капшында келді өзіне. Рейш. Тида вроде. Вольник. Бұл жақта. Екіге үш шамасы. Ой, көреміз. Ой, екі нок. Қандай. Садик стары. Evil Not Yılan. Yılan grupları hazırlayın. Ну, попало. Crying Cristiano Ronaldo деген olsa bu da Так. Crying Evil Not Yılan. Шимбай. Садик стары. Хорошо. Беко. Жалота. Акакасиас. Думаю, командир Ватигова. Ужасно. Хиппо. Цезар. Цезар Каракалпак. И Каракалпак. И Фокио. Bakmaz. 2'ye 3. Жетінші değişme бірінші команда. Bu bugün 3. maç. 4. maç. Tapladı. Hippo. Jaguar'da қандай граната ашыруда. Капитан. Командаласына минус ашыратпай әмде. Шына перегрек. Кажите Карло. Ең қырғы жақ. Диплом Каракалпак Цезар. Шкека. Цезар. Өтеді ма? Ой, минус қандай? Жиги. Жақсы. Жалалғам де, YouTube Бекодан. 2'ye 3. Алып тастады арқайын. Тозып отырмады. Бұл жақта Карло. Жеңізімен. Бастырып кетуде. 4-ші командир оқиды Карло қазірде. Жақта Вижар. Кизаро. Альфа. КХЗ. Кернажик. Агостил. Давлеть. Каф. Official. Ройс. Канди. Починкенешкен команда Тимур Меншасты. Бұл жақта Бра командасы. Құлытлода. Наварекнеде. Кәсіпкөз фэмили. Кер. Пакан. Туалса болады. Инсия Спорт. Престонда. 2 матч қатары. Топ-1'де. Топ-1'де бермейтін команда. Ал Кер Каракалпак. Кеф Official командасымен жүзбесі келуі мүмкін. Ал біз оларды бақылап барамыз. Вижар Кизародан. Пойт. Айс. Альфа. Мяция.
Candy Girl, Smoker, Ice'dan. Win. Ice'ning joni yetuvdi. Ice Candy Girl tarafidan knock bo'ldi. Al, Mercy. Oxirgi guruh. Knock. Mercy oxirgi guruh emas, buning janida komandasi bor. Alfa. Izlaymiz. Alfa gatkada yo'qlab o'tiribdi. Tirzalash. Uzoqda bo'lsa komandasi minus o'shariladi edi. Timur. Smoker. Un to'rtinchi Timur, ulardan Kaf official. Qanday yaxshi pozitsiyada Timur. O'yin ko'ramiz sayt. Ko'ramiz. Ой, Candy Girl, knock. Bunlar жақсы, негізі. Timur. Алып тастады ғой. Дешқа побежаем. Что там? Жүрегі қанша? Қасында екен ғой. Сен мына жаққа жалып қойған уақытша. Жақсы ойын көрсетіп тұр. Kizaru. Kizaru. Бел цветпен шаңқытып жүр ғой. Топ 13. Және болады, жиге. Давайте актив болып отырайық қане, қолдар. Так. Так, стрелочку начали мы. Готово. Так. Житель карта называется. Вончик команда вот суть игрок. Алтынбек. Алтынбек. Так. Уже файт. Тимур, Алтынбек. Алтынбек апсады. Он төртінші команданың ешкіммен қосып. Каф офficial командасына қашты. Ал бұл жақта болса және Алтынбекке қиын болайын деп тұрды. Қарсыластар оғада күшейіп баруда. Садик Сторияның ойыны көрдік қой. Бірге Шымбаев, Рейш өте жүда жоғары ойнай алатын. Зажимы ота. Так, зажимы да күшлі. Ұзақ аралыққа.
Дырыш. История. Шимай. Салам алейкум. Минус я спорт. Так. Шимай. Бұл жақта Карло мен Виджар. Карл. Кизаро. Бірге бар. Десем уже минус болып кетеді. Карло беріп қойды ма? Что за блин? Алтынбек әрекеттен тоқталатын жоқ. Қайтайын деп тұрған жоқ, қаншама игрокlar болса ham. 11 команда 29 игрок. Инсия спорта. Кивар спорт игрокымыз ұстап алды. Барамыз. Болды. Крапакка земля. Сір тұтқыңыз. Так. Алтынбек. Тут кел. Гнида. Надеем, Storm Legend, Туран Тайфун. Джалал, MBG. Кизарода зона кіріп келуде. Так, бұл жақта Кер, Каракалпак. Кер спорт пана, Азик, Марак. Кер спорт бар. Так. Аджи, Дима. Так. Бірінші команда. Бесінші команда. Позицияны етін алған. Про юркларда кірді. Бірінші команда. Тоже 8-ші команда ем бар. Магазин жақта алуда. Ойынлар. Ойын сайын тактичный ойынлар күшейіп бара тұрыпты бізде. Ешқайсы команда ойын басынан өліс келіп атқан жоқ. Алтынбек, Садик Стор тарапынан машинемен басып кетілді. Садик Стордан ақ. Про. Кити, Ислам, Виджар, Кизаро. Лырыш. Беко, Ютуб. Джалол, MBG. Спорт, сона кіріп кетуде жарып. Жоқыға жақтан. Ол неге жақсы еді. Про игрокармен файт. Клоба. Стил, Экзе. Так. Рашид. Не.
Дөлет. Сегіз команда. 22 игрок. Барлығы ясная полянадан. Зона жүріп кетпе. Осы жерде. Қалғысы келетін ұқсайды. Дөлет. Жек бола. Шака. Ерже игрока. Мен бүйте жалғаты. Яразик топ болды. Асып бағалай. Ой! Беко! Келді. Ал Беко осы крышақ. Ажеп болса түсіп кетті. Бент. Ал артында және де қарсыз командалар көріп қойды. Дөлет көрген сайт. Инфо беріп. Бірге. Дөлет, жалал. Әжек. Екіге бар. Қалай баспай тұрыстар әжекке қарсы? Молғач, Бека. Жалал қалай баспай тұр? Нок. Жалал. Ата. Сегіз команда 20 игрок. Елең игрокларымыздың даже командаларымыздың аты. Сол саны өзгермей жатыпты. Виджар, Гизаро. Классик. Так, командам созайды. 6 команда 17 игрок. Инсия спорт жолында. Тыншықана және бір мәрте топ алуға дайын тұрған сияқты. Дәулет қалды зона ішінде. Жалал ата келді. Про игрокларда. Кияр Пахан. Кияр спорт. Кияр спорт тоже. Кияр спорт. Зонада ешкім жоқ. Про игроклар минус. Картада 4. Команда десек. Решение. Да, тут команда қалды енді. Лукус. Реакция той болған игрок кіміз? Шахан. 5-ші әмде 11-ші команда Кияр Еспорт әмде Инс Еспорт. Бірінші команда 5-ші команда қарауда, 5-ші команда болса 8-ші командаға. Так. Инсия спорт, фул команда.
Üçüncü komanda ham full deganmen 3 игрок kirgan o'yinga. Endi Kazan bas. Birinchi berdi. Sal Nukos. Yarazik nok. Nazik aytilgan char tap turib olsam bor qo'y deb. Bu yoqda MBG. İşte ko'p bilan bo'lsangiz kerak. MBG bu va birinchi komanda. Hozir kartamizda 5-8 birinchi komanda. Biz 2. Nok. Nukos. Axırga. Ne ketdi jiga? Инсиспорт жабылдымы деп ойлап қалып қой. Так, бәрін тұрғызып алды. Инс Казанбас тоже минус болады. Нукос капитан тұрғызып алды. Шаяқты да тұрғызып ала алады. Зона әрекетлену керек. 90 метр зона кіру үшін 1 минут уақыт жетеді. Казанбас тұрғызып ала ма? Көреміз. Бұл жақта Киахразик. Үш команда. 11 игрок. Командалық ойын. Да? Таза ойын. Ойындар сериясы. Шаха, Пахан, Ражет. 8-ші команданың жақсы ғана бас ауру болады Инсе Спорт үшін дегенмен 5-ші команда ем бар. Инсе Спорт 3-ші мәрте топ ойнай ала ма? Дуалла. Көреміз. Насат болмайды. Нау керек. 5-ші команда. Позицияда алып қойған. Газик. Мурат. Нукос. Насиғана. Келді. Машина менен. 5-ші команда не істейді? Газик ақыры игрок. Бұл 8-ші команда ем. Толықлай. Сі жақылап атыпты. Киария Спорт бұлда. LG. НКС игроклар да бар. Киария Спорта. Рашид, Пахан. Газик. Қашыз командасын бірден астына қыла алды. Бұл жақта 8-ші команда басым өткізіп атыпты. Газик. Жақсысан тұра алды. Ой, капитан. Да, минус. Инсе Спорт барлығы. Тік қалында. Ал. 8-ші команда. Екі ауыл бір-біріме таса соқтан ұқсайды бір қарасыда. 4-ке 4. Екі команда бір-бір ноктан бар. Инс Казанбас бірінші команда. Қыстыз командаға жақласы болды. Жақында ойнауда қаледі. 8-ші команда тікленіп алды. 4-ке 4. Пахан ашықша. Ойынға кіріп кеткені қате деп ойлаймыз. Артур капитан оқылды. Қандай Инсе Спортты біраз ғана қинап тастап атыпты. 4-ке 3. Ал 8-ші команда ем. Нок бар. Артурда нок. Нукус тарифінен. Нукустың да ойын ашылып атыпты. 2-ге 3. Пахан. Морта. Нок болған. Казанбас. Рашид, Пахан күшілер теңге-тең. Деген Инсе Спорт тұрғызалды. Пахан... Казанбасты минус қыла ма? Гях. Екеуі де тұрғызалды. Аптешкі ұрал ала ма? Зонада екі командамыздан асықпай еретін. Қызықлы ойын көрсетелады. Ой, Шаха, Казанбасты минус қылды. Бір гранатыға 3 игрок капитан дәретін лақтырылан гранатыға ал. Точка. Капитан. Капитан есабына ойын соңындағы 4 игрок
жазылды. Юз керек қашан басесің. Жазып қоя бер, тастап қоя бер жеге. Жасаймын ғой. Меке атпа деп айтып келсін ба, жеге не істейін енді. Кеттік жеге. Ойын сұлу болды. Ұтылып қабылып білу керек. Ұтылғанда. Так, жеге. Ойын. Кейінгі матчта сразу басыла жеміз керек. Тез. Нукус, Казанбас, капитан Шах, Инсия Спорт, 13 килл. Топ-1. Артур, Шака, Пахан, Рашид. Жақсы ойын көрсетті. Енді Инсия Спортта біраз ғана тәжірибе бар. Сол үшін де финалда фракция. Молодец, Рашид, Артур. Мен тек ғана мен ана Азикпен адастырыппын, бірақ бұларда Кера Спорт топ-2, топ-3-те. Артур, Шака, Пахан, Рашид, Азик, Мурат, Натбек, Абдусши, топ-3, топ-4. Пеко, Ютуб, Кака, Макака, Жалалата, Сияз. Біраз ғана тілді сеп шығып па. 7 кеп топ-4-тен. Ажик Дәулет, Сая, Жин, Экас, Агостил, 3 кел, топ-5-те. Прокраш. Про игроклары, сөз айтқанда 7 кел топ-6-те. Топ-7-те Evil Notelo 5 кел, Киберспорт, Китти, Сеньор, Ислам 3 кел, Садик Сторе, Нура, Решимбай 7 кел, Алтынбек, Книда, Тайфун, Леген 6 кел, Ажик Элонс, Айфон, Куаныш 3 кел, Харикен, Асылбек, Фортуна, Карло 0, Номад, Тимур, Тишко, Павжем, Мирон 3 кел, Авено, Прайс, Канди Герлс, Смокер 6 кел, Каркопак, Айс, Мерси, Альфа 1 кел, Голд, Шрам, Голд 1 кел, Каркопак, Хиппо, Каркопак, Цезар 6 кел, Капитан, Матчагуар 4 кел, Ноб, Рамзан 2 кел, Ноумати Руклар 4 кел, Ажер, Аноним, Ислам 2 кел, Даке, Бека, Флекс, Рен 0, Рома, Феникс, Блэкбой, Сенсей 2 кел, Райзен, Альфа, Феникс, Хайрош 0, Кизару, Верус, Мурза, Рустем, 1 кел, Инсия Спорт 13 кел, топ-1. Ең көп килл қылған екі Рок 8 килл, кім еді? Нукус ең жақсы көріп. Ең ақыр килл есе Капитан. Капитан, вообще. Айыр жүретінде ойын көрсетті. Айыр жүрді ғой. 4 килл. Давай, жеге, тайым болсаңыздар, мен сіздерден ілтимас етемін. Лайк басу керек, жеге. Жинал жерек бір, не болып кетті? 200-ге бір жетем бе деймін? Жетеміз бе деймін жеге, анығырақ айтқанда, Так. Ойнымыз ба? Барсыздар ма жеге? Кет, жеге. Let's go, жеге, кеттік. 200 лайк, қыл жіберек, қане. Сізден поддержка керек, жеге. Қыламыз ба?
Жеге кеттік. 200 лайк. Все, 200 қыл жіберейік та жеге. Күні мен сұрай алмай тұрмын бар ғой. Бір опты жіберейік жеге. 200 болса, мен сразу 2 матч ойнаймыз. Бір емес, 2 матч. Кеттік. 3 матч қатара NC Sport алды жеге. Жеге 181 лайк. 200 қыл жіберейік. Жеге кеттік. 182 ғой. Соны 200 қыл жіберейік. Қылмасақ болмай тұрыпты. Let's go. Мейрамар болмайды. Қазақстандан да ойнап өткен Мейрамар қойса біраз. Мейрамар, бүгінше ойнап тұрақ. Ертең Мейрамар қыламыз. Болады ма? Ұйықтап қалмады ма? Ешкім ұйықтап жатқан жоқ жеге. Мен сіздерден поддержка күтіп отырмын жеге. 182 ғой. 200 қылып тастайық. Қолдың ұшында қылмай айтқаннан кейін, маған да желание таппайды жеге. Кет. Жеге болмайды мынау. Басылқаларға рахмет жеге.
Ойнауға желание бар ма? Выходим корпус. Онда ұйықтап алайықшы жеке. Ертеңге дейін, иә? Че там? Let's go! Ойын қызып жатыр ғой, кеттік. Қыздырайық.
Жеге. Так, эфирге қайттық. Но сразу. Қатырдыңдар, иә? Жинадыңдар, иә, жеге? Че там, жеге? Болды. Болды, Рамбеге. Мен ұйықтаймын. 200 болды. Рамбеге рахмет. Болды, ұйқасын, ұйықтай бер. Удачи. Рахмет. Ал біздер не ойнасақ та сіздерге разыман жеге енді. Қазір кіре алайын. Аха. 203 қылып тастадыңдар ғой жеге. Қалай 200 лайк қылып тастайсыздар? Мен құлап қаламын. Так, қазір. Қазір жеге. Сразу. Зато ойнаймыз. Эрангел ма? Қанша игрок болсақ та Эрангел ойнаймыз ба? Тайын тұрыңдар. Қазір ашып беремін. Мына аккаунт ашып беремін жеге. Тынып комнатаңа жіберейін қазір. Че там? Ялла. Так, бірден өтті. Стрем сондай. Так, братские. Цитагар бахмиром. Мапардир. Кэскайрш. Так, хавлана. Ебать. Hazır жеге. Қайырлап отырам. Ялла. Так, айди жігіттер жазып тұрмын. Праг. Төртінші матч. Эрангел. Айди. 198, 82, 55. Пароль. 1. Старт. Так, неше? 0-1. Так, 25. Уақыт қойдым жерге. Тут көзім түсіп кетті. Блин, жеге. Отдышы. Сіз топсыздар ғой. Ямсады. Аха. Мында жеге. Так. 105 лайк.
М, Так, Жига, қанша болсақ та кете береміз сразу. Старт. Всем удачи. Удачи, Жига. И как казак. Эрос, Атля. Хайрош, Яна Капшин, Сенсей, Аджапа, Фуаник. Ал бұл жақта MBG, Капитан, Райзен, Фойникс. Так, кіре бересіздер. Ешкім шақыра алмаймын ғой, Жига. Мына аккаунт емес. Так, кіреміз. Жига, уақыты вообще аз болып тұрсан, себебі күтіп тұрмау керек. Кіретін адам кіреді ғой. Olur ма? Так, Жига, кет.
Так, жеге кеттік. 28 грамм. Нормально? Отыз бір. Так, мына жалғастыра алайыншы. Вот, алты игрок. 38. Уақыт болды. Бастауымыз керекпіз. Затем сум. Бірақ нормально жеге. Зато әзетіп ойнайтылар. Так, тайын деп атып қойып біздердің бала. Тайын біз. Жеп тастаймыз деп тұр ғой. Так. Ассалаумағалейкум, братан. Что там, маман ба? Қалай? Көрінбейсіздер ғой? Так, у тебя елу болсын. Хотя елу. Вот 109. Болсын, жеге. Бір мәрте болсын, зор болсын дейді ғой. 198 керек емес. Так, жеке. Бастаймыз ба? 3 минут өтті. Не себебі мен 7 минут па, 8 минут па қоймын. Чё там, жеге, чё там, кеттік. Арманға қалай өзің ойнап. Болды, чё там? Барасыздар ма? 44 болды. Танысамызға айтайық жеге. 50 болсын деп жатсыздар ғой. Кете береміз ба?
Go болса go жеге жазың ғана чатқа. Құрыш болды. Капитан инс капитан деген сен ба? 4 минут қол жіберген. Бүгін ойнаймыз ба? Че там go ма? Ryzen go. Айттым ғой сіздер. Go деп жазсаңыздар. Go болады жеге. Четвертый игрок. Мен ақтан азғантай 1-2 игрок шақырып көремін. Егер мына аккаунттан кіргенім деді жеге андай. Мына аккаунт ашқанымда мына жақтан друзьям бәрін шақыратын едім. Шақырылмаймын жеге. Мына жақта лобби тозып қалды. Короче. 45. Қырық алты жеге. Бүгін ойнаймыз жеге. Кеттік. Бастайық қане. 46 мен армали кетеді. Бастадым ғой жеге. Бар жеге үміт.